Номері 15-ші дәріс. Тақырыбы. Түрлі фирмаларының процессорларының сапалық ерекшеліктері. Жоспары. AMD Opteron, Intel Nehalem EX, IBM Power 7, Sun Ultrasparse T3 компьютерлік жүйенің даму жетістіктері. AMD Opteron. Қазір қуатты серверлік процессор Magni Курс сериялы Opteron бір қаптамада екі кристалда орналасқан 12 ядродан тұрады. AMD компаниясы оны жасау үшін L3 кешті жалпы базада біріктірілген 6 ядродан тұратын Istanbul сериялы процессорды пайдаланды. Технологиялық тұрғыдан 12 ядролы Opteron процессор бір қаптабанда 1974 тұжырымы бар 2.3 ГГц-ке дейін тактілік желікпен 2-6 ядролы кристалдан тұратын LGA қаптамасын білдіреді. Әрбір кристалдың 6 ядросы бар. L1 код пен деректер кешінің жиынтық көлемі 128 килобайт. Деректер 64 килобайт және нұсқаулар 64 килобайт. L2 деректер мен нұсқаулардың жалпы кеші ядроға 512 килобайт. 6 ядроны біріктіретін жалпы кеш L3 6 ядроға 6 мегабайттан, немесе ядроға есептегенде 1 мегабайттан. Әрбір кристалдың 1.18 ГГц жиілікте жұмыс істейтін жадтың DDR3 2 каналды контроллері бар. Сондай-ақ 4 сокетке дейінгі жеде процессорлық модульдерін бір-бірімен және қаптамадағы 2 кристалды біріктіретін 6.14 секундная гигатрансфер жылдамдықты процессор аралық линкі болады. Кристалдар 45 нанометр SOI технологиясы бойынша жасалынған. Бұл процессордың ерекшелігі әрбір кристалда 1 мегабайт 3-ші деңгейлі кештен тұратын Istanbul 6 ядролы процессорда пайда болған жад бойынша кеш анықтама болады. Анықтама толық емес, онда тек қана кеш жады, кеш жолы бөлігінің күйі бар. Егер анықтамада қандай да бір кеш жолдың күйі болмаған жағдайды, кеңінен таратылатын сынып сұраныш жіберіледі. Егер кеште қажетті кеш жолдың күйі табылса, онда сынып сұраныш жол күйіне байланысты тура кеш жолдың иесіне жіберіледі. Сонымен бұл жаңалық сынып трафикті едеуір қысқартады. Тағы бір ерекшелігі процессордағы кеш иерархиясы айрықша, яғни барлық 3 деңгейдегі кеш әртүрлі деректерді сақтайды. Бұл кештің жиынтық көлемін ұлғайтады, бірақ қолайсыз жақтары да бар. Жоғары деңгейлі деректерді кешке көшірген кезде алдымен бұл кештен деректерді жою керек. Сондай-ақ сынып сұраныста деректерді іздеу үшін барлық 3 деңгейдің кешін сұрау керек. 3-ші деңгейдің кеші 6 ядроға ортақ болады, сондықтан ядро L3 кешті деректер бойынша біріктірілген. Соңғы ерекшелігі MOESI когерентті қаттамасын қолданумен байланысты. Бұл нұсқасында ол S1 күйімен кеңейтілген, яғни деректер өздері алынған бір ядрода, яғни шаррет, жадта оқылған бірақ жаңартылмаған күйінде болады. Бұл жадқа деректер үшін жүгіну санын азайтады. Себебі жадтан көрі басқа процессорда тұрған өзгенің деректеріне қол жетімділік шапшаң және аз ресурсты қажет етеді. Intel Nehalem EX. Жақында серверлік сегментте Intel үшін жаңа шешім Nehalem EX архитектуралы процессор шықты. Жоғарғы модель Hyper-Threading технологиясы аясында 2 бөлікке дейін қолдайтын 8 ядросы бар, 2.26 ГГц-ке дейін жиілікте жұмыс істейтін кристалды білдіреді. Ол LGA 1567 тұжырымы бар қаптамаға салынған L1 код пен деректер кешінің жиынтық көлемі 64 килобайт. Деректер 32 килобайт және нұсқаулар 32 килобайт. L2 деректер мен нұсқаулардың жалпы кеші ядроға 256 килобайт. 8 ядроны біріктіретін жалпы
L жалпы кеш L3 8 ядроға 24 мегабайттан, немесе ядроға есептегенде 3 мегабайттан. Жадтың DDR3 контроллерінің 4 каналы бар және 1333 мегагерц жиілікте жұмыс істейді. 4 процессор аралық линк 6.14 секундына гига трансфер жылдамдықпен жұмыс істейді және 32 сокетке дейінгі жүйеде процессорларды бір-бірімен байланыстырады. Кристалдар 45 нанометр технологиясы бойынша шығарылады. Михалем EX процессоры кеші иерархиясын ерекшелігі олардың инклюзивтігі болады. Бұл олардың жиынтық көлемін біраз азайтады. Себебі L2 кеш L1 кеш күйінің көшірмесін ұстайды, ал L3 кеш өз кезегінде L2 кеш күйінің көшірмесін ұстайды. Бірақ бұл кеште жолды іздеуді тиімді етеді. Себебі барлық ақпарат бір жерге жиналған және де бұл жер кристалдағы барлық 8 ядроға ортақ болады. Жаңа процессорының жеткілікті, жан-жақты және шапшаң интерфейстері бар. Жадтың жиынтық өткізу қабілеті 50 секундына гигабайт. Процессор аралық линктің жиынтық өткізу қабілеті 100 секундына гигабайт шамасында болады. Бұл жүйенің 32 сокетке дейін кеңеюіне әкепіл болады. Жүйенің кеңеюінің екінші үлесін MESIF когерентті қаттамасы енгізеді. Пайда болған F күйі IMD-дағы кеңейтілген MOESI когерентті қаттамасындағы S1 күйі секілді мағынаны береді. Яғни кеш жолды жадтан алмай, бір ядродан екіншісіне жіберуге болады. Бұл жадпен трафикті қысқартады. Аппараттық когеренттікті қолдау үшін кристалда жүйеде барлық ішкі және сыртқы сұраныстарды біріктіретін және бағдарламаланатын шип коммутатор орналасқан. Когеренттікті қолдау осы коммутатор арқылы да жүзеге асады. Үлкен ортақ L3 кешті жасауда Intel жобалау барысында біраз мәселелерге тап болды. Негізгі күрделілік тез арада жадтың үлкен массивін жасау және оны ядро мен 8 интерфейс арасында бөлу. Сондықтан кеш әрқайсы ядроның біреуіне тиесілі болатын 3 мегабайттан 8 бөлікке бөлінген. Сәйкесінше қолжетімділік уақыты әртүрлі. Ядро өз кеш жадысы аумағына қолжетімділігі айтарлықтай тез болады. Ал ары қарай барлық аумақтарды біріктіретін сақиналық шина арқылы қолжетімділік орындалады. Сақиналық шина 32 байттан болатын 4 сақинаны білдіреді, яғни 1024 бит және 2 бағытта жұмыс істейді, яғни бағытқа 512 биттен. Мұнда өткізу қабілеттілігі 250 секундына гигабайт шамасында болады. IBM PowerJet. IBM корпорациясы бәсекелестер арасында өнімділігі бойынша абсолюттік көшбасшылықты қамтамасыз ететін күрделі және ымырасыз шешімдерімен дәстүрлі атағы шықты. PowerJet процессоры мульти-тридинг технологиясы аясында 4 бөлікке дейін қолдайтын 8 ядросы бар. 4.125 гигагерцке дейін жиілікте жұмыс істейтін кристалды білдіреді. L1 код пен деректер кешінің жиынтық көлемі 64 килобайт. Деректерге 32 килобайт және нұсқауларға 32 килобайт. L2 деректер мен нұсқаулардың жалпы кеші ядроға 256 килобайттан. 8 ядроны біріктіретін жалпы кеш L3 8 ядроға 32 мегабайттан, немесе ядроға есептегенде 4 мегабайттан. 4 каналдан жадтың 2 DDR3 контроллері бар. 4 кристалл 8 модульден жүйеге біріктірілген мультичипті модульдердің біреуінде орналасады. Яғни жүйеде әрқайсысы 8 ядродан тұратын 32 процессорға дейін болуы мүмкін. Кристалдар 45 нанометр SOI технологиясы бойынша шығарылады. IBM фирмасы PowerJet жасағанда көптеген жаңа технологиялар мен инженерлік шешімдер қолданды. IBM жадпен параллелді интерфейстен бас тартып, өзі жасаған жеке жад буферді қолданды.
жад контроллері жад буферімен 6.14 ГГц жиілікті жоғары жылдамдықты LVDS интерфейстері арқылы байланысады. Ол жад буферлері тікелей DDR3 жедел жад планкасымен қосылады. Жалпы L3 жадтың орасан зор көлемі CRAM, SRAM статикалық жад стандартты элементтер көмегімен емес, жаңа технология DRAM динамикалық жад көмегімен жүзеге асқан. Бұл да қазіргі кезде тек қана IBM-нің жеке және қолжетімді технологиясы. Ол оған қолжетімділіктің жақсы мерзімінде жад тығыздығын ұлғайтуға мүмкіндік береді. Процессордың негізгі кеңейгіштігі жоғары жылдамдықты интерфейстер болды. Интерфейс жадпен 100 секундына гилобайт жалпы өнімділікпен жұмыс істеді. Ал процессор аралық линктер бірігіп 360 секундына гигабайт өнімділікті береді. Сәулеттік жағынан L3 кеш құрылымы мен когерентті қаттамасы қызығырақ. Әрбір ядроға өз аумағына жылдам қолжетімділікті қамтамасыз ету үшін L3 кеш 8 аумаққа бөлінген. Мұнда L3 кеш көптеген әртүрлі тапсырмаларды орындайды. Жоғары деңгейлі кеш үшін виктем кеш бола отырып, және де өз ядросының төменгі деңгейінің көлемділеу кеші, және де ядролардың өзара байланысу құралы, және де L3 кештің қалған аумақтары үшін виктем кеш болады. Ядро арасында деректерді табыстау механизмі бір, және де сол кеш жолдарының көшірмесін құруға, және оны L3 кештің әртүрлі аумақтарына көшіруге негізделеді. Кеш жол 13 күйлерді қолдайды. Бұл ретте жүйеде сериалдаудың статикалық нүктесі жоқ, яғни тиісті кеш жол үшін кештегі әрбір жол сериалдаудың динамикалық нүктесі болуы мүмкін. Барлық когеренттік өңірлерге бөлінген. Бірінші өңір бұл 8 ядролы кристалл. Екінші өңір бұл 4 кристалды модуль. Үшінші өңір 4 кристалды 8 модуль. Кеңінен таратылған сұраныстар өңірлер шегіне ғана таратылады. Яғни сатылы когеренттік қаттаманы қолдайды. Бұл сынып сұраныстардың жалпы ағынын қысқартады және жадтан және ядро арасында деректерді табыстауды оңтайлайды. Сан фирмасының процессоры басқаларға қарағанда қарапайым бола отырып, процессор ядроларын біріктіруде өз көзқарасы бар. Сан Ультраспарк T3 процессорында процессор аралық линктер және процессорларды бірнеше сокеттерден тұратын жүйеге біріктіру мүмкіндігі пайда болды. Ядро саны 16-ға дейін, ал кеш 6 мегабайтқа дейін ұлғайды. Бірақ жүйені ұйымдастыру өзгерісіз және қарапайым түрде қалды. Ядролар коммутатор арқылы жалпы L2 кеш базасында біріктірілді. 2 когерентті контроллер мен 6 когерентті линктер жүйеге 6 процессорға дейін біріктіріледі. Әрбір кристалдың 4 DDR3 жад каналы бар. Ядро дизайны 45 нанометр технологиясын шығару үшін жасалған. Компьютерлік жүйенің даму жетістіктері. EM-ді дамытудың 2 жолы бар. Физикалық деңгейде бұл материалдардың оптикалық қасиетін қолданатын, яғни олардың базасында процессорлармен жедел жад құрылатын оптоэлектроника және өте төменгі температурада жоғары өткізгішті материалдарды қолданатын криогенді электроника негізінде EM түйіндерін құруда басқа физикалық принциптерге көшу. Машинаның интеллектуалды қабілеттілігін жетілдіру деңгейінде бұл бағдарламалауда жаңа тәсілдерге сүйеніп, үнемі туындайтын жаңа нәтижелер алу. Қазір EM шахматтан әлем чемпионын ұтады. Жаңа ақпараттық технологияларды, жасанды интеллект жүйелерін, білім базасын, сараптама жүйелерін құру 21-ші ғасырда да жалғасуда. Болашақта желілік технологиялар дербес компьютерлерді ығыстырып, ақпаратты өңдеуде басымдылық алады. Болашақта біздің жай күйіміз бен орналасқан жерімізді қадағалайтын, біздің ақпараттың оңай қабылдайтын және тұрмыстық аспаптарды басқаратын бірнеше жүздеген екпінді
компьютерлік құрылғылардың болуы мүмкін. Компьютердің адамға айналуы жалғасады. Кезекте дауыс арқылы басқару, дауыстық интерфейс пен үш өлшемді интерфейс, сондай-ақ қолжазба мәтіндерін тану бағдарламалары тұр. Болашақта аппаратты құрылғыларды күшейту, процессорларда электронды ағымдарды фотонды ағымдармен алмастыру бұл компьютерлердің жұмысының қуаты мен жылдамдығын ұлғайтады. Нейрокомпьютинг бұл есептеуіш жүйелердің 6-шы буынын әзірлеу мен айналысатын ғылыми бағыт. Үлкен санды параллельді жұмыс істейтін қарапайым есептеу элементтерінен тұратын нейрокомпьютерлер. Элементтер бір-бірімен нейронды желіні құра отырып байланысқан. Олар біркелкі есептеу әрекетін орындайды және сыртқы басқаруды қажет етпейді. Үлкен санды параллельді жұмыс істейтін қарапайым есептеу элементтері жоғары жылдамдықты қамтамасыз етеді. Қазіргі уақытта нейрокомпьютерлерді жасау көптеген өнеркәсіп дамыған елдерде жүргізілуде. Нейрокомпьютерлер жоғары тиімділікпен бірқатар зияткерлік есептерді шешуге мүмкіндік береді. Бұл бейнелерді тану, бейімді басқару, болжау, диагностика және тағы басқа есептер. Бағдарламалаудың орнын үйрету алады. Нейрокомпьютер есептерді шешуді үйренеді. Болашақта технологиялық процестің өндірудің физикалық шегіне жетуінен процессорлардың материалдық бөлігі өзгереді. Әртүрлі бағыттар бар. Оптикалық компьютерлер. Процессорлар мұнда электр сигналдарының орнына өңдеуге жарық ағындары, яғни электрондар емес фотондар шұрайды. Кванттық компьютерлер. Процессорлардың жұмысы мұнда тұтастай кванттық әсерлерге негізделген. Қазіргі уақытта кванттық процессорлардың жұмыс нұсқаларын құру бойынша жұмыстар жүргізілуде. Молекулалық компьютерлер. Молекулалардың негізінен биологиялық есептеу мүмкіндігін пайдаланатын есептеу жүйесі. Молекулярлық компьютерлер мен атомдардың кеңістікте орналасуын есептеу мүмкіндіктерінің идеясы пайдаланылады. Қорыта келе бұл дәрісте түрлі фирмалардың шығаратын процессорларының сапалық ерекшеліктері туралы айтылды. Сондай-ақ компьютерлік жүйені дамытудың жолдары және болашақтағы компьютерлік жүйенің бағыттары туралы баяндалды. Дәріс соңында бекіту сұрақтары берілген, осымен дәрісіміз аяқталды.